Ассаляму алейкум. Бүгін біз сіздермен таңғы асқа грильде майсыз шұжық пен жұмыртқа дайындайтын боламыз. Ең алдымен шұжықтарымызды осылай салып аламыз. Шұжықтарымызды 3,5 минутта пісіріп аламыз. Шұжықтарымыз дайын, осылай әдемі болып қызарып піседі. Енді жұмыртқамызды пісіреміз. Жұмыртқа дайындау үшін алдымен насадкамызды өзгертіп аламыз. Содан кейін осылай жұмыртқамызды саламыз. Жұмыртқа дайын болған кезде тез әрі оңай алынады. Жұмыртқамыз осылай әдемі болып пісті. Егер менің каналым сізге ұнаса, тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Ассаляму алейкум.